Сұмдық хабар, жақын арада соғыс болуы мүмкін. Ассалаумағалейкум арнамыздың құрметті көрермендері. Егер сізді әлем жаңалықтары қызықтырса, онда видеороликті соңына дейін көрулеріңізді. Тәулік бойына берілетін ең соңғы хабарларымыздан бірінші жерден болып хабардар болуды қаласаңыз, онда арнамызға тіркелей өтулеріңізді сұраймыз. Онда бастадық. Қытай дүниежүзілік соғысқа дайындалуда және ол жақын арада болуы мүмкін. Қытай соғыс уақытында ардагерлер мен колледж студенттерін шақыруды кеңейтеді. Бейжің осы аптада әскерге шақыру саясатын қайта қарауды жариялап, егер Қытай соғыс жағдайына енсе, ардагерлер мен колледж студенттері жоба тізімінде бірінші болады деп күтіледі. Қытай бұл өзгерістерді халық азаттық армиясын модернизациялау және оның жауынгерлік тиімділігін арттыру үшін қажетті қадам деп санайды. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркелей өтіңіздер. Сау-саламат болыңыздар.